Елордада аутизммен ауыратын балаларды қолдау акциясы өтті. Шараға болашақ кооперативті қоры ұйытқы болды. Жеткіншектер үшін ұсақ моториканы дамытуға арналған сан түрлі ойындар ұйымдастырылды. Ал ертең 2 сәуір бүкіл әлемде аутизм жайлы ақпарат тарату күні. Мамандардың айтуынша, аталған дерт мәселесі біздің елде де өзекті. Себебі жыл сайын аутизмге шалдыққан балалар саны артып барады. Дәлірек айтқанда, жыл сайын шамамен 100 балаға осындай диагноз қойылады екен. Бұл іс-шараның маңыздылығы әр адамның ойына жеткізу, бұл проблеманы келешекте біздің ортада кездесіп жатқан аутизммен аутист балаларды яғни дұрыс қабылдап, дұрыс түсінуге тырысу. Әр мектепте инклюзивті білім беру көбейіп жатыр, мектептерде КПП-лар ашылып жатыр, инклюзивті білім беру коррекционный мектептер ашылып жатыр. Сондықтан бұл өте маңызды деп ойлаймын.